Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Бүгін мен сіздерге миллион кімге бұйырады ойынның кезекті бір шаблоны. Бұл шаблон менде қазір миллион кімге бұйырадынан негізі 5 түрлі вариантын шығарғанмын. Енді мынау бізде 6-шы вариант болып тұр. Енді мынау ойында мысалы негізгі былайша айтатын болсақ 16 слайдтан тұрады, көп емес, 16 ғана слайд. Одан кейін мына жерде титулный беті бар, қысқа, өте қысқа. Кейін мына жерде сұрақтары 15 сұрақтан тұрады шаблонымыз. Одан кейін 50-50 дегені бар, досыңа қоңырау, одан кейін залдың көмегі. Енді мына жерде мысалы сұрақты жазыңыз деген жерге сіздерге оңай болу үшін бәрін ашып қойғанмын. Сұрақты жазасыздар, дұрыс жауапқа дұрыс жауап. Ол барлық менің андай видеоларымда барлығында айтамын. Қате жауапқа қате жауаптан жазасыздар, варианттан, яғни тест түрінде берілген. Енді мына жерде мен көбінесе 4 вариантты аламын. Сіздер 2 вариантты алатын болсаңыздар, мынау екеуіні былай белгілеп тұрып, резат етіп алып жазсаңыздар да болады. Енді былай варианттарын құрастыруда қиналатын болсаңыздар, 2 түрлі болады. Міне А вариант және Б вариант. Ол кезде бірақ мынау 50-50-ді қолданбаймыз да біз. Сол кезде болады. Енді осыны тағы да көрсетейін. Одан кейін мына жерде біз барлығын түсіндіріп өтейін. Сұрағын жаздық, варианттарын жазып алдық. Ойынның одан кейін не істейміз? Ойынды мына жерден бастаймыз. Бірінші сұрақтан бастап ойнайды. Қате болған кезде өткізуге болады келесі сұраққа. Ойындан шығып кетпейді. Келесі сұраққа өтеді. 50-50-ді басқан кезде 2 вариантты алып тастайды. 2 вариант қалады бізде. Одан кейін досыңа қоңырауды басқан кезде мынау тайммен мынау ашылады бізде. Ол өзінің уақыты бар, сол уақыттың ішінде сөйлеседі, осымен дегендей, сондай. Одан кейін мына жерде залдың көмегін басқан кезде мынау біздегі диаграмма ашылады. Осы диаграммада мысалы мына жерде А-ның несі көп болып тұр, сол яғни дұрыс жауап А дегенді білдіреді. Мынада мысалы ал мынау екінші сұрақта мына жерде Д-ныңкі көбірек. Міне, зал көбірек Д-ға дауыс берген дегенді білдіреді. Яғни дұрыс жауабы Д. Бұл диаграммамен барлығында дұрыс жауаптары тұр, былайша айтқанда. Енді осыны мен бір рет көрсетіп өтейін. Бұл мына жерде ешқандай не істемейді, анимация, гиперссылка істемейді. Не үшін? Өйткені бұл редактирование, былай. PowerPoint-ты білетін болсаңыздар, редактирование. Енді показать слайд кезінде барлығы істейді. Қазір даусымен ашып көрсетемін мен. Міне, ойын басталғанда осындай звугі бар өзінің. Қазір мен қайттан шықтым. Мынаның даусын мен азайту үшін, мен даусым жақсы шығу үшін, мынаның даусын азайтып қоямын. Мына жерде громкостьтан азайтамын. Ойын кезінде өздеріңіз жоғарылатып, төмендетіп алсаңыздар болады. Енді ашамын. Міне, енді мына жерде оның даусы сәл азайтып алдым. Былай, ойынды бастау үшін бірінші сұрақтан бастаймыз. Мынаған бір рет басам 100-ге. Осылай сұрақ ашылады. Осы жерде мысалы дұрыс жауапты басатын болсам, осылай өзі миллионның дауысы шығады. Қате жауапқа басатын болсам, осындай қызыл түсті болып, осылай дауыс шығады. Енді мынаған басам, одан кейін екінші сұрақты бұлай көрсетеді. Екінші сұраққа өттім. Мына жерде сұрағы тұр. Мынаны көрсеттім, енді 50-50-ді көрсетейін. 50-50 барлығында істейді. Бір рет бассам, 2 вариантын алып тастады. Осы жерден дұрыс жауап міне тұр, астын ашып. Келесі, үшінші сұрақ, міне, үшінші сұрақта біз 50-50-ді көрсеттім, енді мынаны көрсетейін, бізде. Жоқ, мынаны көрсетейін, залдың көмегін. Залдың көмегі осылай шығады, міне тұр. Үстіне бір рет басам, жауап кетеді. Мынаны бір басым В варианты дейді. Дұрыс жауап міне бұда тұр. Қате жауап қате вариант кезінде осындай болады, дұрыс жауап мынандай болады. Енді келесі 4-ші сұрақ. 4-ші сұрақ кезінде енді мынаны көрсетемін. Осылай уақыт ашылады. Мына жерде досыңа қоңырау деген сөз. Тайм уақыт сырас кетеді, өйткені уақыт тығыз, сабақ кезінде тез өту үшін. Бірақ мынау көбем тура сол жаңа миллионның есіндегідей уақыт 30 секунд па сондай болу керек, қателеспесем. Осы уақыт міне таймказ біткеннен кейін, одан кейін мына жерде дұрыс жауап уже айтады. Болмаса қате жауабын, яғни вариантты белгілеу керек. Міне, уақыт бітті бізде. Уақыт біткеннен кейін белгілейміз. Енді мыналардың барлығы сонда мен айтып көрсетпей қояйын, соңғысын көрсетейін, соңғысы қалай болады.
Соң сұрақ ашылады, қиындау сұрақты қоясыздар. Одан кейін дұрыс жауапты басқан кезде ойын осылай аяқталады. Міне, мына жерде тұр, осындай несі, анимациясы барлығы тұр. Енді мына жердегі мысалы сіздерге мынау 15 сұрақты болып тұр, 20 сұрақ керек болса, мынаны былай копировать етіп алып, мынаны алып тастаймыз, енді сыймай қалады. Жоғары жағына тағы 5 сұрақ қосуға болады. Мына жерде орын бар, байқасаңыздар. Сосын қалай істейміз? Мынаны біз мына жерден бастап, дублировать слайдқа басамыз. И мына сұрақ бізде 15-ші сұрақ болады. Мына соңғыны біз соңғына қалдырамыз. Мына 15-ші сұрақ болады. Енді осыны ашу үшін мына жерге жаңа мен қойған нені, мына жерге қойғанда осыған гиперссылка қойылады. Міне, мына жерде былай бассаңыздар, мына жерде удалить гиперссылка деген тұр. Осыған басып, гиперссылканы өшіріп қойып көрсетейін, былай. Өшірдім. Енді гиперссылкаға бастым. Осы жерден место в документ дегенге басып, мына жерде қайсы слайдта тұр еді, жаңағы дублировать слайды мен 16-шы слайд болды. Осыны қоямын. Окей. И осылай қойылады. Сұрақтарды осылай көбейтсеңіздер болады. Ал енді азайту үшін көбірек сұрақты бірден алып тастау керек болса, битке басамыз. Мынаған басамыз сортировщикке. Одан кейін мына жерден кішірейтемін. Сосын белгілеймін. Былай белгілеп өшіремін. Міне 5-ін бірде белгіледім, бір результат бастаймын. Түсінікті деп ойлаймын. Сұрағын көбейту, қалай көбейтеді, қалай азайтады, ойынды қалай ойнату керек, барлығын айттым. Сыныптан тыс жұмыс, апталық болсын, аш сабақ болсын, барлығында қолдансаңыздар болады. Шаблон. Назарларыңызға рахмет.